жаңағы дұғаларды айтып жатыр ғой, амалдаптерінің оң жағынан бейбіт нәсіп етсін деп. Сөйтсе қияметте адамдардың барлығына бір уақытта бірдей амалдаптері таратылады екен. Осы өмірде туылғаннан бастап дүниеден өткенше не сөйледі, не істеді, не қылған барлығы жазылған, періштелер жазған амалдаптерлері адамдардың өздері бірдей таратылады дейді. Сонда бір адамдардың амалдаптері алдынан келеді, біреуі оң жағынан келеді. Ал енді тозақилардың амалдаптері сол жағынан және арт жағынан келеді екен. Арт жағынан келеді дейді. Сонда ешкім өкпелемейді ғой, енді кім не істеді өмірде, соған сай өзінің жазасын немесе рахатын көріп жатыр. Соған байланысты айтайын деп тұрғанымыз, мұсылман адам үшін мынандай парыздар бар деп бұрын айтылған. Жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару. Жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару. Бір адамның бірінші адам өзін дұрыстап алуы керек. Екінші басқа адамдарды жақсылыққа шақыру, намазға шақыру, Рамазан келе жатыр, ораза ұстауға шақыру. Біреу өтірік айтып жүр, өтірік айтудан қайтару. Біреу арақ ішіп жүр, біреу тағы басқа бірдеңе, содан қайтару. Осы кезде шайтан мынандай ой салады адамға. Ой, не қыласың? Айтсын, анау айтсын, молдалар айтсын, анау айтсын, мынау айтсын, ана әулетінде пәленше бар, сол айтсын. Сен не қыласың? Сен айтқанмен тыңдайды дейсің ба деген ой келе ма, келмей ма? Мысалға айтып жатады, шайтан айтады осыны. Сосын е құрсыншы, қойшы, сол айтсын. Айтса айтсын, айтпаса қойшы, мені бәрі тыңдамайды ғой. Міне осы мәселе бүгінгі күнде өзекті болып тұр. Бүгінгі күнде өзекті болып тұр, дәл осы. Пайғамбар саламнан белгілі бір хадис бар. Сондай бір ауылдың адамдары шектен шығып кеткенде Алла тағала Жәбірейілді шақыртып, ана ауыл шектен шықты, білші бар, тағы көрші деген сияқты. Енді Алла тағала біліп тұрса да сонда айтады, бірақ адам қапты, қалған барлығы бұзылып біткен екен. Ана адам түнімен намаз оқиды, күндіз ораза. Енді сұмдық құлшылығы өте жоғары деңгейде десе, онда ол ауыл төңкеріп таста дейді. Ей, ол ауылда құлшылық жасап жатқан керемет бір адам бар, жалғыз адам. Сол үйден баста дейді. Неге деген кезде ол өзі оқығанмен, өзі құлшылық жасағанмен, бірақ басқаларға айтпайтын еді дейді. Басқалар жақсылыққа шақырмайтын еді, жамандықтан қайтармайтын еді дейді. Сондықтан осы мына бір қағиданы ұмытпайық. Біреуді бір жақсы нәрсеге шақырайын деп жатырмыз ба? Намазға ма, тарауыққа ма, оразаға ма, қажылыққа ма, басқаға ма шақырайын деп жатырмыз ба? Айту біздікі. Ал оның істеу істемеу кімдікі болады? Өзінікі болады. Алладан болады. Оның бер қарауы, қарамауы. Біздікі айту. Ертең Алланың алдында біліп тұр, көріп тұр, үлкен болып тұр, сауатты бола тұра, иманды кісі бола тұра, біз айтпағанымыз үшін жауап береміз ағайында. Айтпағанымыз үшін жауап береміз. Біз айтқанда келе қалмайды, мен айтқанда бәрі тыңдамайды ғой деген ол шайтанның ойларынан. Адам баласы қандай, мен енді талай намаз оқитындармен араласамын ғой. Небір мықты, алдына ешкімді сөйлеткізбейтін небір мықты жігіттер бар. Солар намазға келіп жатыр. Сонда айтады, анау бізге намаз туралы келсе, мешітке келсе, ораза ұстасай деп айтқанда дейді, ұнатпай тұрамыз дейді. Кәдімгі е қойшы, басқа әңгімеңді айтшы деп. Бірақ бәрібір ол кеткеннен кейін жалғыз қалғанда, сапарға шыққанда сол кезде ой келеді, ешкімді ол маған жақсы нәрсе айтып тұр ғой енді, ол маған жаман нәрсе айтып тұрған жоқ қой енді ол деген сияқты ойлар мені мазалайды дейді. Сөйтіп сөйтіп жүріп, ойланып ойланып жүріп намазға да келіп қалдық қой дейді. Сондықтан мен айтқан тыңдамайды деп пайғамбар бірдеңе айтса болды, бәрі тыңдап кете салған жоқ қой. Қанша жыл қасарысып отырып алды, мысалы қасарысып өліп те қалды қанша адам сол заманда, пайғамбарымыз заманында. Сондықтан жақсылыққа шақыру ол мұсылманның парызы, ол сүннет емес, ол парыз шақыру. А келу келмеу оның өзінің мәселесі. Міне кеше түсте, міне дәл кеше түсте бір қажылықтан келген жақсы бір жолдастарымыз бар еді, қатарларымыз бар еді қалада. Сол шақырып түсте ата анамыз қажылықтан келгеніне ас беріп жатыр, соған келіп қатысып қайтыңыз дейді. Жарайды, бардық дәл кеше. Сөйтсем әкесі намаз оқымайтын болу керек, бірақ бала шағасы қоймай жабылып жүріп, қайта қайта айтып жүріп, пәлен жылдан бері, пәлен уақыттан бері айтып жүріп, ақырында мына умра қажылыққа барған екен. Құдайдың құдіреті, барғаннан кейін
Zamzamga toyup alğandan keyin baytur söz jaqta qağban qasında jürgenden bas at bala aşarasın duğasın ma atanasın duğasın eken ana kisi şığını men namazğa tüsip ädemlep saqal qoyıp kelgende bir kadimgi bir ädem bir qaryanın esmen kelgen qoy jandey. Bala aşarası äkesinin özgerip kelgenine quwanıp bir günün içinde aqıldasıp bir 4-5 bala aşarası bar o men bir 2-10 qana tanıyım. Aqıldasıp kelip akesine bir kölüge apırsak mı depti. Öz anı mekanika, maşina mindirgen o mekanika, avtomat emes. Şimdi belgü mekanika degeneğine kişkene bağası tömünde olup. Sümün azanda kırsıp getip, tüske deyin, na 900 degen maşina var. Onun tek anı ülken dörümüne de. Onun nalogunun özü bir yılga 500 bin tenge mi? Sonday nalogunun özü. Ya, biz kilet 3 bin tenge, 4 bin tenge boptırgan kese bir yılga. Sonday maşina dayında kut. Bırak o bilmeydi, hiç kim bilmeydi. Sosun жаңа астың үстінде кафеде үлкен ас болады. Астың үстінде айтады маған айтады сіз кілтті сіз беріңізші дейді. Жаңа әкемізге кілтті сіз беріңізші дейді. Сонда нау намаз оқитын балдар намаз оқымайтын әкеге қарсы сөйлеу, қарсы тұру деген нәрсе жоқ, тек жақсылыққа шақыра берген. Енді сол жерде көлік сыйла, көліктің кілтін сыйлағанда әкесінің көзіне кәдімгідей жас келіп отырды. Kurdastarı otur. Onlar da kuan kut. Akesinin kurdastarı, zamandastarı. O zılavatkanı meşneli buldum koydu. Kuan zılavatkan yok. Kuday talan bergen perzentlerim köz kuan için buldu koydu. Cevabı. Kanda keremet bir sağa akesinin kuan tu degen. Kanca casbaldarın akesinin kuan tu meşarvası da yok. Ana katının aytkanını orunda bir şıksa buldu. Katının apir degen apirse buldu. Ana akesine ne apiri görüp, onlara ne gerek kibri uyatsızlar. Әкеш әлі күнге дейін өгіз боп көтсе де әкешесінің қалтасынан ақша алып кафеге апарып әкешесінің қалтасынан алып ақша беріп атса ұялып ой жарайды деп алып соны төлеп жүргенде сондай бір енді азамат деп айтайын десең аузың бармайды жігіт деп айтайын десең жігіттік емес ата анасының қалтасында ақшадан пайда көріп жүрген өгіздей адамдар бар мысалға ұяты жоқ сонда әкешесінің қалтасынан алып төлей салам ғой дейтін ой болатын болса ол сондай болады мен әкешімнен ақша алмаймын керісінше оған беремін деген ниетте жүрген адамдар алмайды олардан ақшаны сол ниетіне қарай алла тағала оған еселеп еселеп беріп қояды мысалы сол жерде бір жігіт әңгіме айтты кеше түсте осы алдында бір кісілер қажылыққа барған екен умраға барған екен барғаннан кейін умра қажылығын жасап болып енді қайтқан әкесіне умра жасамақшы болыпты бірақ олар әкесін қажылыққа жібере алмаған қайтыс болып кеткен да бізде сол енді қайтыс болып кеткеннен кейін ой деген ай қажылыққа жіберіп алуымыз керек еді ғой деп өкініп жүрген адамдар көп бірақ ести тұра жіберсеңдерші ата-аналарын жіберсеңдерші қажылыққа деген естіген ғой айтылған ғой негізінде а бірақ ол құптанда жұмада таңда ести бермейді ғой ондай әңгімені көп жиі жиі ести бермейді ғой сосын өлгеннен кейін барып қадірін білуге асығып жатады да бірақ сонда да өздерінің умрасын жасап болғаннан кейін әкесінен атынан умра жасаған екен баласы ертеңіне түс көрген ғой ертеңіне түс соны айтып берді кеше ертеңіне түс көрген түсінде дәретхананың ішінде жатқан әкесін екі қолтығынан ұстап жұлып алған ғой дәретхананың ішінен боқ боқ боп жатқан жерін әкесін жұлып алып жуындырып аппақ көйлек кигізді дейді түсінде да бала және умра жасаған баласы да сонда әкесі баласын құшақтап тұрып мен құтылдым ғой мен құтылдым ғой деп баласын құшақтап айтып жатыр дейді да қараңызшы міне сол сияқты адамдарды соның бәрі неден болды соның бәрі жақсылыққа шақыра бергеннен анау балаға айта бер десе намазға келсе ол намазға кет сол жерде жүріп қажылықтың пайдасын естіді білді ақырында шапқылап қажылығын жасады әкесіне қажылық жасады мысалға міне сондықтан бір айтқаннан келе қоймас адамдар бірақ айту мұсылманның парызы жақсылыққа шақыру жамандықтан қайтару қанша семья дұрысталып қалды қанша ата аналар қуанып қалды қанша бала шағалар жақсы нәрсені кішкентай кезінен үйрене бастады біз сияқты пәлен жасқа келіп емес сондықтан да құдай тағаланың берген өмірін пайдалы өткізуді нәсіп етсін рамазан келе жатыр рамазанға адамдарды айтайық ағайын туысқандарға айтайық ей ораза ұстайық тарауыққа қатысайық ыңғайлап жұмыстарыңды ыңғайлай бер сол күнге деген сияқты жақсы сөздерімізді айта берейік субханака аллахумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк құдай тағалам бір өзіңе жалынып бір өзіңнен жәрдем сұраймыз өзіңнен басқаға мұқтаж етсе көрме мынау өмірімізді
пайдалы ет. Мына Абай атамыз айтпақша, пайда ойлама, ар ойла дейді. Құдай Тағалам екі дүниеміз үшін жақсы нәрселе амалдарда ғұмыр кешуіміз нәсіп етті. Рамазанға аман жетіп, қабыл болатын ораза ұстап, күнәларымыз кешірілген күйде Құдай Тағалам бір жақсы Рамазан айын өткізуді нәсіп етті. Баршамызға қабыл болатын қажылық сапар жасауды нәсіп еткен болсын. Аллаһумма салли аля сайдина Мухаммад ва аля аль Мухаммад ва салим. Рахмет.